Достар, сәлем баршаға! Сәлем, сәлем! Очки тағып алған кім екен бұл? Ей, біздің досымыз ғой ол, бізге көмектесіп. Мына жерден екі этажға мінбейді, а жоқ, мінбейді. Так, мынау бүгін басқаша ғой. Бұл қай жерге келдік біз? Бөпе жерге ойнап жатырық. Ана дәу бөпе ма? Не, ана ше, аузында тісі үлкендеп кеткен. Ол не істейді? Бізді қуалайды мына үш досы. Менің екі досымды қуалайды, менде де, мені де қуалайды, мә. Сосын не істейді қуалағанда? Қуалағанда ұстап алса, сразу жеп қояды да, қайтадан тірі шығасың. Не, бөпе жейді ма, не сонда? Бөпе жей алады ғой. Қандай бөпе екен? Кәріс, міне. Ә, міне, жылап жатыр ғой мына жақта. Мынаны бассаң бола береді, мынаны баса берсең болады. Бассаң, бетіне түсесің ғой мынаның тура. Қалай жылап жатыр? Че-то не сұрап жатқан сияқты ғой, сүт сұрап жатқан сияқты ғой анау. Қарны аш па, жылап жатқан сияқты ма, иә? О, мынаны аш дейді, аштық. О! Так, мұнда не бар? Роботтар ма, не бар мұнда? Робот емес бұлар. Ай, еп. Бұл жерде бар ғой, че-то түсініксіз бірдеңкелер бар екен, иә. Так, мынаған өткеннен кейін дальше қайда бару керек? О, о! Біз жаңа сол бөпеге бара жатырмыз ба? Иә. Не істейміз ол? Ойбай, өл! Ё-моё, мынаны қарасай! Бокспен ұрып жүрген кезінде өліп қаласың негізі. А, мына удардан қашып кету керек қой. Әне, келді, әне. Ой! Ой, тағы да тиіп қалды ма, несі? Бір удармен құлататын сияқты ғой мынау. Жерге құлатып тастайды ғой, тігенекке. Біттің ғой сонымен, ұйықтатады ғой, короче. О! Ой, мынау бұдан қалай өтіп кетеді екенбіз енді? Білмейміз сол, білмеймін. Е, мына қыз қаш. Достар, комментарийға жаза кетіңдерші, мынадан қалай өтсек болады? Соны айтсай. Ой, ой! Ана жерде бір мишка отыр екен, соны ұстап қалу керек та. Сол кезде удар тимей қалады бізге ше. Көрдің ба, ана отырған мишканы көрдің ба? Ой, оны салу қажет жоқ. Одан кейін өтіп, одан салсаң болды, все нормально, короче. Так, бұнда Маша, медведь бар сияқты ғой, что. Ой, ана қалай өтті? Ана пингвин ба, не бұл? Пингвин ғой. Басқа ойынға өтіп кеттік па, не істедік? Пингвинге өт. Пингвинге не істеу керек? Міне, қашу керек төрбеден. Барби сияқты төрбе ғой. Ё-моё, жеке жолдармен жүру керек екен да мына. Так, подвалға кеттік. Ұр деп тұр мына жерде. Аха, дальше. О, мына жерде оп оңай ғой мынау. Былай, былай секіресің, оппа дейсің, оппа дейсің. Ана қыз Оппа құлап дейсің. түсті. Тағы да. Ана қыз Тағы да құлап. оппа дейсің. О, мына кім да? Е, мә, мына сетканың үстінен жүру керек енді, ё-моё. Е, түгенек табады. А! Анау қиын ғой, қиын сияқты ғой. Енді асықпай жүрсейші енді, екеу болдық біз. Асықпай жүру керек деп жатыр, әне, айтып жатыр. Секірсең, ана тура неге түседі екенсің да, темірдің үстіне. А, міне, міне, міндік. Ине сияқты темір тұр ғой. О, енді міндік. Так, дальше кеттік, дальше что? Ойбай, жерге түсей. О, а, ана жүр ғой пингвин. Мә, аха. Ha, ана жер пингвин. Аха. Ойбай, қызға күліп тұр ғой прям. Ана. Е, қаш, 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 қаш! Е, келе жатыр алдыңда. Дәу екен ғой мынау, е, бөпе сияқты кішкентай ма десем, дәу пингвин ғой мынау. Айттым ғой енді, бізден үлкен ғой. Бұл не істейді, бізді қуалай ма, не істейді? Қуалайды бізді. Е, мені Ұстап ана алса, не істейді? Ұстап алса, не істейді? Неге мен, неге мені ғана қуалайды, аналар қуаламай жатыр? Мә, ё-моё, мына жолдың ұзақтығын ай! Дальше қайда Ә, кетеміз? болды, аны Е, ұстадым. секіргенде бар ғой, негізінде мына жақтан жүру керек та, негізінде ше. Е, тоқта, мына конканы басып екен ғой. Есік ашыла ма сонда? Ана жақта есік. Мына біреулер секіріп жүр ғой. Секір деп жатыр ма, не істе деп жатыр? Пингвин артта қалып қойды. А, келе жатыр алдымыздан. Е, жетіп алайын деп жатыр. Бол, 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 қаш, тез, тез, жүгір, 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 жүгір! Е, бол, тез, тез, кеп қалды. Давай, давай, давай! Болды, самайт қазір. Е, келді ғой, артымызда келе жатыр ғой. Мама, мама! О, түсейін деп жатыр, жынды. Е, келе жатыр артымыздан. Мына қызыл линияға келсе, қазір бітті, ұстап алады. Ұстамайды. Ойбай! Мына қыздың Мама! Мына Қайда кетіп қыздың қалдық? Мына қыздың күші көп емес сияқты ғой. Е, бізден бұрын кетіп бара жатыр ғой. Қайда кетіп бара жатыр? Е, мына туалетке кіріп кетті, міне. Мә, қаздым. Туалет қазасың ба, не сонда? Еді, қаздым. Ё-моё. О, айттым ғой саған. Подвалда тұраман солар мынандай сол. Құлатып жүрді ғой мына Негізінде, жерде. негізінде бізге бұл жерге келмеу керек еді, мына лаваға тағы да келіп қалдық қой. Ё-моё. Екіншісіне кеттік. Ана қыз бізді итеріп жібереді қазір. Әне, көрдің бе, үстіне шығып алып. Сире алмай Ә, қалдым. Байқа, Есімді. байқашы, досым, байқа. Бұл жерде қазір итеріп жіберсе, лаваға түстің деген сөз ғой. Ой, кеттік тағы. Өй, сире алмай тұрып түсіп кеткен. Неғып адамдар көбейіп кетті мына жақта өзі? Біздің досымыз ба бұлар, дұшпандарымыз ба біздің? Біздің достарымыз бұлар, бізге көмектеседі. Онда неғып бізді итеріп жіберіп жатыр? Енді өздері асып жатыр ғой. Бізді е, пингвин отыр ғой ана жерде. Хе, салмады. Артымыздан қарап, аңдып тұр ғой ол че-то. О, бізді Тез тез біз қашып кетпесең, артынан келіп ұстап алатын сияқты ғой. О, біз қашып кеткеннен кейін құлайды бізді. Мә, так, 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 мына екеуінен өтіп кету керек еді негізінде бар ғой. Содан кейін Мешать ете беретін болды ғой олар. Артымыздан келеді, алдымызға түсіп алады. Мә, мә, қорқынышты ғой мынау. Келмеші, ешек бас. Иә, мынау қорқынышты ғой. Қорқынышты емес. Иә, О! мынаны қара. Ой, Қайтадан тағы да келдік қой. Түсіп қалдық қой деген сияқты. Ай! Ей. Байқа, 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 досым, байқа. О, Асықпай жүрші, асықпай жүрші. Ә, мына жерде. Е, олай секіруге болмайды. Е, Тағы да түсіресің мындай лава. көк ағаштарға түссең, сынып қалады ғой тез. Тез секіру керек. Әне, түстік тағы да лава. Тез секіру, секіру керек. Әйтпесе ана ағаштардың бәрі сынып кетеді. Ой, ё-моё. Ана ағаш сынайын деп тұрған ағаш. Неге қайта қайта лаваға түсіріп отыр? Е, ана шнурдан ұстап алу керек еді да. Негізінде бар ғой. Қара, қазір мына болады. Ай, ё-моё, тағы да кетті ғой. Ай! Достар, тіркеліп кетейік каналға. Дос, кетіп Лайкты баратырмыз. Аямай басайық, достар. Бір дұрыс жолмен кетіп баратырмыз ба біз? Комментарийға аямай жазып кетейік. Пожалуйста. Мә. Ей, ой, Міне, не болып қалып едік? О, кішкене ғана қалып еді ғой. О, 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 о. О. Мына жақта бұдан қиын жерлерден өту керек екен. Ой, Ине ма, мына пальма ма, не істеп отқан? Соны сен. Да, уже ойын аяқталады. Давай, мына жерден қалай өтеміз, достар? Комментарийға жазып кетейік. Аямай жазып кетейік. Пока, пока. Пока-пока, достар.